Ескі қала жобасын қалалық сөйлет және қала құрылысы бөлім әзірлет. Оның мақсаты тарихи ескерткіштерді қаз қалпында сақтап, болашақ ұрпаққа қалдыру. Оралдағы Назарбаев даңғылында 18-19 ғасырларда салынған 100-ге жуық тарихи нысан бар. Жоба бойынша бас көшеде бірқатар өзгерістер жасалмақ. Онда жаяу жүргіншілер аймағы кеңейтіліп, көне ғимараттардың қасбеттері қалыпқа келтіріліп, қоғамдық көлік қозғалысы өзгертілмек. Концепция предусмотрена пешеходный. Сарайшық көшесінен Пугачев көшесіне дейін жаңғырту жұмыстары жүргізілмек. Жаяу жүргінші жолағы кеңейтілетін болады. Жеңіл көлік жүргізуге шектеу қойылып, вело жолақ пайда болады. Қала келбетін арттыру басты назарда. Осы орайда көшедегі кез келген жарнамалық жаңалықтар шаһардың келісті бейнесіне кедергі келтіру ықтимал. Биылғы жылы осы орайда жарнама туралы заңға өзгерістер енуге байланысты кей талаптар да өзгеріп отыр. Если раньше допускалось и внутренние. Жарнама туралы заңға бірқатар өзгерістер енгізілді. Мәселен, жол жиегіне енді жарнама тақтайшаларын арнайы мекеменің рұқсатынсыз ілуге болмайды. Кәсіпкерлерге жарнама мақсаты туралы анықтама жіберіледі. Яғни жарнамалық коммерциялық бағытымен көздейтін мақсаты анықталады. Өтініш берушінің талабы 5 жұмыс күн ішінде қаралады. Ал бір тауарды нақты жарнамалайтын жазба ол коммерциялық болып табылады. Яғни кәсіпкердің жарнамасы өз ғимаратының ішінде ғана тұруы тиіс. Жобаны жүзеге асыруда да мәселе жоқ емес. Ол шаһар орталығының тарихи бөлігінің инфрақұрылымын жаңарту, яғни көшелерді жөндеуден бөлек коммуналдық жерлерді қалыпқа келтіру басты назарда. Айнұр Төлеуғалиқызы, Айболат Жағыпар, Александр Грабарев, ТДК қыркүйек телеарнасы.